Еліміздегі бірыңғай уақыт белдеуі өзгеріссіз қалады. Яғни талқылау қорытындысына сәйкес жұмыс тобы петиция талаптарын қанағаттандырмады. Себебі қазір уақытты бір сағатқа кері шегеруге негіз жоқ. Сәйкесінше бастамашыл топ алға тартқан ой дәлелденбеген. Демек денсаулыққа зиян және электр энергиясы үшін шығын көбейет деген уәж расталмады. Қайта керісінше мамандар бірыңғай уақыт белдеуіне ауысқан соң елдің денсаулығы оңалады деп отыр. Бірақ оған толық көз жеткізу үшін уақыт керек, сондықтан денсаулық сақтау, білім және ғылым министрліктері алдағы 3 жылда бірыңғай уақыт белдеуінің халық денсаулығына әсерін зерттеуге тиіс. Комиссия қажетті қол жиналған кезекті, яғни уақытты кері қайтаруға бағытталған петицияны талқылап, әзірге өзгеріссіз қалдыруды жөн көріп отыр. Себебі бастамашыл топтың айтқан уәждері дәлел таппаған. Демек бірыңғай уақыт белдеуіне көшу кісі денсаулығына кері әсерін тигізіп жатқан жоқ. Мысалы, денсаулық сақтау вице-министрі Тимур Султанғазиевтің айтуынша, уақыт белдеуі жаңарғаннан кейін дәрігерлердің көмегіне жүгінетіндер саны өспеген. Әрі UTC плюс 5 сағаттық белдеуі табиғи күн цикліне сәйкес келеді. Организм адаптируется. Зерттеулерге сәйкес, ағза уақыттың жылжуына бірек күнде не бірнеше айда бейімделуі керек. Жаңа уақыт кесесіне мелатонин деңгейі тез бейімделіп, қалыпты ұйқы режимін қамтамасыз ете алады. Бірақ белдеу өзгертілгеннен бері көп уақыт өткен жоқ. Яғни денсаулықтағы елеулі өзгерістерге себепкер болған-болмаған анықтау үшін ғылыми зерттеу жұмыстарын жасау қажет. Ал энергетика министрлігінің өкілдері келтірген деректерге қарағанда уақыт ауысқаннан сұраныс өспеген. Яғни өткен жылы 2022 жылмен салыстырғанда тұтыну көлемі небәрі 1,9% артқан. Бірақ бұл табиғи өсім болып отыр. Өткені есепті кезеңде жаңа объектілер мен тұтынушылар саны ұлғайған. Биылғы жылдың 1-90-ында жан басына шаққандағы тұтыну деңгейі қайта керісінше төмендеп отыр. Перевод времени просто сместил. Негізі уақыт белдеуін өзгерту тек бір сағаттық жүктемені ғана көбейтті. Мәселен, жазда жарықты бір сағатқа ерте жақсақ, қыста керісінше бір сағатқа кеш қосамыз. Яғни баланс болады. Ал электр энергиясын тұтыну көлемі жылда 2-4% өседі. Ол қалыпты үрдіс. Шамамен 4 сағатқа созылған жиын барысында тараптар ортақ ғымыраға келе алмады. Өйткені қоғам белсенділері уақыт белдеуінің өзгеруі балаларға зиянын тигізіп жатыр деп санайды. Яғни 2-ші ауысымда оқитын оқушылар қараңғыда қайтуға мәжбүр болады. Сәйкесінше балалар үшін алаңдайды. Ал отырыс төрағасы бұл нақты ақтық шешім еместігін айтты. Нұрболат Жаңабекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.